Жазда шананды, қыста арбаңды сайла облыс орталығында қауырт маусымға дайынды қызу жүргізіліп жатыр. Бүгінде Петропавлдағы жылу жүйелері ауыстырылуда. Жоспар бойынша 18 шақырым магистраль жаңасына алмастырылмақ. Жұмысқа бұйыл 3 миллиард теңге көлемінде инвестиция қойылыпты. Маңызды шаруамен аймақ басшысы Құмар Ақсақалов арнайы барып танысты. Бұл нөмір 7-ші және 15-ші магистральдардың қиылысқан тұсы. Қосшелі перинаталды орталық облыстық аурухана, бой көтеріп жатқан университеттің жаңа корпусы маңындағы нысандар мен Черемушке ықшам аудан жылумен қамтамасыз етеді. Құбырлар осыдан 40 жыл бұрын салыныпты. Әбден тозығы жеткендіктен 2019-да 4 мәрте апат орын алған. Салдарынан қалалықтар қақыған қыс ортасында жылусыз қалды. Магистральдардың жөнделіп жатқаны да сондықтан. Готовность ее 90%. Екі магистраль бойынша жоспар 90%-ға орындалды. 25 жылға шыдас беретін сапалы құбырларды салып жатырмыз. Қазір учаскеде 40 адам мен 21-лік техника жұмыс істеуде. Құрылыс материалдарын алдын ала сатып алып жеткіздік. Мердігердің жұмысына күнделікті мониторинг жүргіземіз. Желілерді ауыстыру ісі қауырт маусымға дейін толығымен аяқталады. Жаңғырту жұмыстарынан кейін қаланың орталық бөлігін жылумен қамту мәселесі толығымен шешіледі. Яғни апаттық жағдайлар орын алмайды, сапа жақсарады. Әрі бой көтеріп жатқан жаңа баспаналар мен әлеуметтік маңызы бар нысандарды осы магистральға қосу мүмкіндігі пайда болады. Үш жылға созылған үлкен жоба биылда өзінің сол аяқталуына жақын. Ол қаланың орталығындағы ескі үйлерді орнына біз жыл сайын кәдімгі үлкен ғимараттарды салайын деп сондай жоспарымыз бар. Көп қабатты үйлер, әлеуметтік нысандар салынатын болады. Және әрине оларды салу үшін инфрақұрылым керек. Электрик және де жылу жүйелері керек. Сол 2017 жылы үлкен жобаны бастадық. Биыл осы үлкен жоба бітейін деп жатыр. Жылуды тарату қуаттылығын арттыру үшін желілерді ауыстыру аздық етеді. Жылу электр станциясындағы қондырғыларды да жаңарту қажет. Монополистер бүгінде 4 қазандық пен 3 турбинаны жөндеуден өткізіпті. Енді жарық мәселесіне ауысайық. Биыл кәсіпорын 6-шы трансформаторды ауыстырған. Бұл өңір мен шаһар тұрғындарын электр энергиясымен үздіксіз қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Одан бөлек снизить собственные нужды станции на трансформаторға жұмсалатын қаржыны 2%-ға қысқарттық, яғни қазір күні 1 миллион теңге көлемінде ақша үнемделеді. Қондырғының құны 300 миллионның шамасында. Келесі жылы нөмірі 7-ші трансформаторда ауыстыруды жоспарлап отырмыз. Қысқасы, монополистер қауырт маусымға сақадай сай, ендігі кезек бюджеттік ұйымдар мен тұрғындардың өзінде. Бюджеттік мекемелердің көмірмен қамтамасыз етілуі бүгінгі күні 51% құрайды. Халықтың облыс тұрғындарының көмірмен қамтамасыз етілуі 20% көлемінде. Қажеттік 380 мың тонна бүгінгі күні жалпы 90 мың тоннадан жоғары көмір алып келінді. Көмір қалада және аудан орталықтарында жеткілікті. Сондықтан қауырт маусымға дайындықты суықтың келуін күтпей қазірден ақ бастауға жет. Сонда жетіспеушілікте теміржол тұйықтарында ұзын сонар кезекте болмайды. Айта кеткен жөн, өлкемізде қарауытының бағасы соңғы 2 жыл ішінде 1 тиынға да көтерілмеген. Эльмира Сыдуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.